Ассаламу алейкум. Мен Дархан Абдуахит. Хабар арнасының эфирінде бет-бе-бет бағдарламасы. Бет-бе-беттің бүгінгі қонағы сыншы халықаралық Алаш әдеби сыйлығының лауреаты Амангелді Кеңшілғұлы. Студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Сіздің мәңгілік сәулес деп аталатын кітабыңызда шығармашылық адамын үш топқа бөлесіз. Кем таланттар, таланттар және ұлы таланттар. Қазіргі әдебиетте кімдер басым? Енді қай заманда да, кешегі заман болсын, бүгінгі заман болсын, қай уақытта да болса, кем таланттар көп болған. Ол кешегі уақытта да, совет заманда да тек сол уақыттың сол шеңбердің осынан шығалмаған қызмет үшін, лауазым үшін ғана қызмет еткен, сол үшін ғана жұмыс жасаған ақын жазушылар аз болған жоқ. Енді мынау қазіргі еркіндік заманында, интернеттің дамыған заманында, мынау баспасөзге, бір сөз айтқанда бұқаралық ақпарат құралдарына шығудың тым оңайлаған заманында онда кем таланттардың саны еселенді көбеймесе азайған жоқ деп ойлаймын. Ал біздің негізгі мақсатымыз жалпы қоғамның үлкен биліктің болсын, осы қоғамда жүрген үлеуде біреу болып жүрген таланттар тауып, олардың өзінің жолын табуына, олардың шығармашылық мүмкіндіктерін жүзеге асыруына көмектесу болу керек деп ойлаймын. Ондай таланттар әрине біздің арамызда жоқ емес, бар, бірақ өкінішке қарай бізде сол кем таланттардың жолдары болып кетіп жатады. Ал шын мағынасындағы ірі таланттар тасада қалып, былайша айтқан кезде қоғамның назарынан тыс қалып жатады. Тек өкінішкісі сол дүниеден өткеннен кейін ғана санымыз соғып, осындай үлкен талантымызды бағаламадық, дер кезінде көре алмадық шығармашылығын, айта алмадық осы деп ақырып жататын жағдайымыз бар. Ол жағдай кеше де болған, бүгін де қайталанып жатыр деп ойлаймын. Бірақ енді біз егер өскенімізді халық ретінде мықты екендігімізді көрсететін болсақ, танытқымыз келсе, ең бірінші кезекте осы қоғамда жүрген таланттарға көмектесуіміз керек. Ол мысал үшін Ресейдің мемлекетінде кешегі заманда да таланттарды тауып, олардың көмектесудің жолын тапқан Шукшиннің өзі мысалы үшін өліп жатқан кезде оған Лениндік сыйлықты берудің амалын тауып қарастырып оған осы сыйлықты берген мысалы үшін. Ондай жағдайларды басқа халықтық әдебиетінде де көптеп кездестіруге болады. Егемендік жылдары жалпы осы тәуелсіздіктің уақытында қазақ әдебиетіндегі жалт еткен жаңалық не деп ойлайсыз? Енді тәуелсіздік, жалпы тәуелсіздік деген кезде біз нені айтамыз? Рухтың тәуелсіздігін, жанның тәуелсіздігін айтамыз ғой. Бізде мынау 90 жылдары егемендікпен бірге бір үлкен аласапыран заман келді. Аласапыран заман келді, балапан басына тұрымтай тұсына кеткен бір қоғам заман пайда болды, дәуір пайда болды. Біреудің біреуге қарайтынды, біреудің не жазып жатқанын бақыламақ түгіл, талдамақ түгіл, таразыламақ түгіл, тіпті соны оқуға мұршасы болмайтынды жағдай болып кетті. Кәдімгі үлкен академиктеріміз, профессорларымыз базар жағалап кеткен жағдай болды. Осындай жағдайда көп нәрселерімізді жоғалтып алғанымыз бар. Бірақ соған қарамастан егемендік алған жылдары бір үлкен буын келді әдебиетімізге. Солардың ішінде талантты, жақсы жылт еткен, жаңалығымен келген ақындарымыз, жазушыларымыз болды. Көп болмаса да енді мысалы үшін тәуелсіздіктің елең алаңында келген сол, мысалы Тұрсынжан Шапайдың «Шын жүрек, бір жүрек» деген кітабын әдеби сындағы үлкен жаңалық ретінде ерекше атап өткім келеді мысалы. Оның «Қазақтың жаны» деген кітабы да үлкен сілкініс туғызды қоғамда. Сол сияқты Нұрғали Ораздың мысалы үшін әңгімелері, хикаяттары сол уақытта үлкен қоғамға қозғау салды деп ойлаймын. Сондай ақ мынау бертіндегі поэзиямызда да жаңа есімдер, жарқын есімдер келді. Маралтай Райымбекұлының өлеңдерін алсақ, Жанат Әскербекқызының поэзиясын алсақ, Жарас Сәрсектің поэзиясын алсақ, немесе мынау әдеби сындағы өзінің үлкен ізденістерімен көрінген Әмірхан Балқыбектің дүниелері, бұл өзінше бір үлкен
әдебиетіміздегі тың дүниелер болды деп ойлаймын. Мына әдебиетті басқаша саралауға, басқаша таразылауға, басқаша бет бұруына өзінің үлкен септігін тигізген шығармалар болды. Осылар жаңалық деп айтуға болатын шығар мүмкін. Бірақ соған қарамастан кешегі замандағы мысалы үшін біздің аға буын өкілдері Мұхтар Мағауин болсын, Әбдіжәміл Нұрпейісов болсын, Тынымбай Нұрмағанбетов болсын, Қабдеш Жұмаділов болсын, поэзияда Темірхан Медетбеков болсын, сосын анау Есенғали Раушановтар болсын, енді көп енді мен Тыныштықбек Әбдікәкімов болсын, бәрі де сол заманның, сол уақыттың ақындары болды деп айтуға болады. Олар совет заманында да өте жақсы жазды, бірақ мынау тәуелсіздіктен кейін жаңа серпінмен үлкен үлкен тың-тың дүниелер алып келді. Қоғам туралы, заман туралы үлкен адамзатты толғандыратын мәселелерді қозғады деп ойлаймын. Мысалы үшін Әбдіжәміл ағамыздың «Соңғы парыз» романында үлкен адамзатты қозғалатын үлкен проблемалар көтерілді. Мысалы үшін өкінішке қарай осы шығарманың өзінің нақты бағасын бала алған жоқ. Төлен Әбдікұлының «Парасат майданы» деген мүлде жаңаша формада жазылған дүние болды. Осы шығарманың көтерген проблемасы мысалы үшін үлкен адамзатты толғандыратын мәселелерді осы шығармасымен көтерілді деп ойлаймын. Сондықтан бізде мысалы үшін шындығына келген кезде мынау тәуелсіздіктен кейін әлемдік әдебиетпен теңесе алатын, солармен иық тірестіре алатын, солармен сол әлемдік әдебиетті алып келген үлкен прозаиктердің қатарында тұруға лайық үлкен шығармалар келді. Мысалы Тұрымбай Нұрғанбетовтің сол осы 20 жылдың ішінде жазған дүниелерінің өзін қарап көрсеңіз кем дегенде бір 10 шақты том болатын шығар. Соның өзінде қандай керемет керемет дүниелер жазды. Кенесін алайық мысалы үшін, Мешкей дейтін романын алайық. Бірақ бізде өкінішке қарай бізде сол осы шығармалардың классификациясы жасалынған жоқ, осы шығармалардың өзінің бағасы берілген жоқ. Мынау шет тіліне, әлем әдебиетінің тілдеріне аударылу жағы кемшін болып жатты, насихаты кемшін болып жатты. Не кедергісіз маған соны айтыңызшы, әлемге шығуға лайықты туынды бар дейміз. Енді мысалы Муракамидің өзі мысалы бір ғана жақсы. Менің ойымша бұл жерде ең басты нәрсе мемлекет тарапынан үлкен көңіл бөліну керек. Әлем әдебиетінің әлем әдебиетіне аударылуына, сапалы аударылуына, сосын оның насихатының жан-жақты болуына. Мысалы айталық, біз Мураками дейміз, е? Мураками туралы біз оның шығармаларын ғана аударып бере салса, біз оны білмес едік. Бірақ өзіңіз қарашы, Мураками туралы интернетті ақтарып қараңыз, баспасөзді ақтарып қараңыз, қаншама тың дүниелер шығып жатады. Кәдімгідей мемлекет сондай үлкен бір мақсатты түрде Муракамидің мынау тұлғасын әлем әдебиетінің нарығында. Бірақ соған қарамастан Мураками әлі күнге шейін Нобель сыйлығын алған жоқ, байқайсыз ба? Бірақ соған қарамастан Нобель сыйлығының лауреаттарынан оның шығармалары қатты насихатталады, көрдіңіз ба? Енді бұл енді мемлекеттік деңгейде жүзеге асатын шара болуға тиіс деп ойлаймын. Бізде өкінішке қарай осындай жұмыстар тек қана аудармамен ғана айналысады. Аударма жарайды, енді мысалы үшін кезінде Әбдіжәміл Нұрпейісовтің «Қан мен тері» орыс тіліне аударылды, жақсы аударылды, өте тамаша аударылды деп айтуға болады. Өйткені оны аударған Юрий Казаков аударды, орыстың мықты прозаигі, Буниннен кейінгі ең мықты прозаигі Юрий Казаков. Сол бүкіл жанын салып, бүкіл маңдай терін төгіп аударды. Бірақ осы «Қан мен тері» туралы орыстың әдебиетінде қандай керемет үлкен мақалалар жазды, біз білмейміз. Мысалы үшін осының насихаты қалай болды? Біз оны мысалы үшін насихатты, керемет насихатталған жоқ. Сондықтан менің ойымша тіпті мысалы әлем әдебиеті дейміз, біз өзімізше былай айта береміз, Абайдың әлем әдебиетіндегі орны деп, әуезовтің әлем әдебиетіндегі орны деп. Бірақ өзіңіз қараңызшы мысалы Ресейдің телеарналарын тыңдаңыз мысалы үшін, иә, Быковтың лекцияларын тыңдап көріңізші. Ол Быковты да айтады, Айтматовты да айтады өзінің лекцияларында, бірақ Абайды да әуезовті аузына алмайды мысалы. Сол сияқты мысалы, яғни біздің өзіміздің былайша айтқан кезде бір тиянақты жұмыс жасалып жатқан жоқ менің ойымша осы әлемге танытуда. Біздің мынау бертіндегі классиктарымызды, мынау совет дәуіріндегі классиктарымызды, одан кейінгі мынау тәуелсіздіктен кейін келген үлкен ақын жазушыларымызды былай қойған кезінде сол біздің ұлы кәдімгі пір тұтатын Абайымыз бен әуезовіміздің өзі әлем әдебиетіндегі насихаты жақсы болып жатыр деп айта алмаймын. Бірақ осы тұста бір нәрсені айта кеткім келеді, ауызды қу шөппен сүртуге болмайды. Министр болып отырған кезде
мәдениет министрі Мұхтар Абрарұлы Мұхаммед Анастасиевті әдейі тапсырыс беріп отырып, Абай туралы кітап жаздыртты, Әуезов туралы кітап жаздыртты. Әрине, ол кітаптың әлі де бір кемшіліктері болуы мүмкін, жетіспей жатқан жақтары болуы мүмкін. Бірақ дегенмен де осындай дүниелер көбірек жазылу керек деп ойлаймын. Қалай болған күнде де осы Анастасиевтен кейін осы шығармаларды оқыған, мысалы, Анастасиев қалай болған күнде де ол орыстың мықты атақты әдебиеттанушыларының бірі. Осындай әдебиеттанушыларға біз Абай туралы, Әуезов туралы, басқа да ірі тұлғаларымыз туралы кітап жаздыртып, соларды танытуымыз керек деп ойлаймын. Сонда тек қана аудармамен ғана шектелмеу керек. Аударма дегеннен шығады, мысалы, жалпы рухани жаңғыру аясында әлемдегі ең үздік деген 100 оқулықты аударуға кіріскелі отырмыз. Ұлттық аударма бюросы құрылды қазіргі таңда. Бұл жалпы біздің қоғам үшін қаншалықты маңызды істеп санайсыз? Өте маңызды деп ойлаймын. Өйткені біз қалай болған кезде де біз әлемнен шет қақпай қала алмаймыз. Біз әлемнің біз ислам әлемімен де жақсы боламыз, оқуымыз керек. Шығыс әлеммен де жақсы болуымыз керек. Мына көршіміз Ресейден де іргемізді аулақ атастап кете алмаймыз. Анау жақта тұрған мен Американың, менде біздің кіндігіміз байланған барлық жақтан. Сондықтан біз әсіресе мына ғылым дамытамыз десек, қоғам дамытамыз десек, аударма саласына көп мән беруіміз керек. Психология саласындағы, философия саласындағы еңбектерді, басқа да мысалы үшін әдебиет саласындағы да мықты-мықты еңбектерді аударуға қатты ден қоюымыз керек, кірісуіміз керек. Өйткені бізде шындығында да осы мәселе шеттік қақпай қалып, бізде көп нәрселер аударылмай қалды. Бірақ бір нәрсені ескеру керек, аударма деген нәрсе, ол өте, былай айтқан кезде, адамнан интеллектуалдық білімділікті, интеллектуалдық терең талғамды талап ететін нәрсе. Мысал үшін, бір ғана мысал айтайын, мен осы Мәңгілік сәулесін жазған кезде, осы Мұқағали туралы кітабымды жазуыма, бір әргетсе 4-5 айдай уақытым кетті. Енді біраздан бері ойланып жүрген не ғой, қағаз бетіне түсіруге онша көп уақытым кеткен жоқ. Ал осы маған Рамен Ралланың Толстойдың өмірі деген бір кітабын оқып шығып, маған қатты ұнады. Осыны бір аударып көрейінші деп өз бетіммен талпынып аудара бастап едім. Соны кірісіп кетіп, сол кітапты аударуға мысалы үшін 8 айдай уақытым кетті. Және мен күнде бір беттен ғана аударып отырдым. Күнде бір беттен. Таңертеңнен кешке шейін отырып, бір бетінен ғана. Өйткені анау аударма өте нәзік дүние. Ана адамның ойын берудің өзі, анау орыс тілінен қазақшаға аударған кезде бояуын жоғалтып алмау осы мәселелерге. Міне көрдіңіз бе? Сон сияқты осы нәрселердің қаржылық жағын дұрыстап қарастыруымыз керек деп ойлаймын. Сонда бізде мықты-мықты дүниелер аударылып, ол мына қоғамның дамуына үлкен әсерін тигізеді деп ойлаймын. Рухани жаңғырудағы тағы қандай жобалар сіздің көңіліңізге ерекше жақын? Енді рухани жаңғыру менің ойымша президенттің осы елбасымыздың рухани жаңғыру деген мақаласы менің ойымша дер кезінде жазылған, дер кезінде жарық көрген дүние болды деп ойлаймын. Өйткені бұрын қоғамға үлкен былайша айтқан кезде біз бұрын мысалы үйреніп қалдық қой, елбасы қандай да бір дүниелер айтса, тіпті оппозицияның өзі бір шабуылдап шығатын еді ғой. Мына рухани жаңғыру деген мақалаға байқасаңыз, тіпті сол оппозициялық бағытта жүрген саясаткерлердің, тұлғалардың өзі ілтипат танытып, өздерінің пікірлерін білдіріп, жаңағы баспасөзде ашық-ашық жақсы-жақсы ойларын айтып жатыр. Яғни бұл бүкіл қоғамның, қазіргі бүкіл қоғамға қажет нәрсені көтеріліп отыр деп өзім ойлаймын. Өйткені біз әрине дұрыс экономикалық даму керек болды, өйткені мүмкін дұрыс шешім болған шығар. Өйткені қалай болған кезде біз мына жағымызда бәрі қирап жатқан кезде біздің мүмкіндігіміз болмады рухани мәселеге қатты көңіл болуға. Ал енді қазір аяғымызда тік тұрғаннан кейін қазір байқап отырмыз, бізге шындығында да рухани жаңғыру тұрғыдан көп мәселелер келіп жатыр, керек екен. Өйткені неге бізде қазір жемқорлық неге басым, неге бізде бәрібір ізгілікті көп насихаттағанымызбен неге осындай ізгі қасиетке баратын адамдар өте аз мысалы, иә? Неге осындай бір түсінбестіктер туып жатыр қоғамның арасында? Осының бәрі де бізде рухани жаңғырудың болмағанынан деп ойлаймын. Бірақ бұл жерде бір нәрсені ескеру керек. Рухани жаңғыру деп босқа-босқа далақтап, елбасыны өтірік мақтап, оны жалаулатып, алаулатуға болмайды. Егер біз шын мәнісінен де осы қоғамның жанасыры болсақ, осы үлкен бағдарламалық құжатта
көрсетілген нәрселерді нақты қалай жүзеге асыру керек, сол механизмдер. Енді елбасы ол былайша айтқан кезде өзінің үлкен платформасымен шықты ғой. Енді билік органдары, мына шенеуніктік, орта шенеуніктер осыны қалай нақты механизмін жүзеге асырамыз, қалай жолын табамыз деген нәрсені іске асыру керек. Осы жерде бір айта кететін нәрсе, мына қаламақы мәселесі қазір Құдайға шүкір шешіледі деп жатыр ғой. Осы менің ойымша өте жақсы нәрсе. Енді осы тұста ойлану керек. Кімдердің шығармаларын біз шығарамыз. Шындығында да үлкен талант деген қандай ақындардың, қандай жазушылардың шығармаларын шығару керек. Оларды қалай қоғамға тарату керек. Ол тек қана мысалы үшін осы 20 жыл бойы біз шындығына келген кезде ақындарымыздың, жазушылардың кітаптарын шығарып, тек қана оларды кітапханаға тығып қоймен ғана айналысып келдік. Оны халыққа жетті деп айтуға болмайды. 1000-2000 данамен ғана шыққан кітап. Сондықтан егер біз шын мағынада осы президенттің рухани жаңғыру деген бағдарламасының негізінде осы мәселелерді мынау халық пен әдебиетті жақындату, халық пен әдебиетке деген ынтасын ояту арқылы үлкен дүниелерді, осы рухани жаңғырудағы үлкен мәселелерді жүзеге асыруға болады деп ойлаймын. Әдебиеттің орны қандай бұл істе? Әдебиеттің орны биік. Өйткені мен өзім байқап жүрмін, қазіргі уақытта бұрында енді қатты көңіл болды ғой, әсіресе соңғы кездері елбасы әдебиетке өте қатты көңіл бөліп жүр. Әдебиет мәселелерін көп қатты қозғап жүр. Зиялылармен сөйлескенде де әдебиетшілермен, ақындармен, жазушылармен өзіңіз байқасаңыз сағаттап сөйлеседі. Ұлт елдің жағдайы, ұлттың жағдайы туралы. Өйткені әдебиет ол халықтың жаны. Халықтың жанына жегі түссе, ол халықты ешқандай экономикамен де, саясатпен де құтқарып қала алмайсың. Ол халықтың жанына түскен жегі біртіндеп ол халықты құртып тынады. Сондықтан да бұл әдебиет деген мәселеге біз ерекше көңіл бөлуіміз керек. Осы рухани жаңғырудың аясында менің ойымша осы бір қуанып отырғаным, мына біздің қазір үлкен серпіліс болады деп ойлаймын әдебиетте. Жақсы, әсіресе мысалы мынау келе жатқан жастарға көп көңіл бөліну керек. Жастардың әдебиетіне, мынау 20-дағы, 30-дағы жастардың, мысалы былайша айтқан кезде президенттің өзі айтты ғой, мынау сендер жаңағы балық алып бермеңдер, балық таулап үйретіңдер деп. Сол сияқты біз мына жастарды қазір көбісі мысалы үшін үй сұрайды, жағдай сұрайды, соған бір билік орындары берген соң насихаттап жатыр. Олай емес. Шын мағынасында біз жастарды үйретуіміз керек. Осы кітап жазуды, еңбек етіп ақша табуды, сол арқылы мысалы үшін бір механизмдер тапса, онда біздің жастарымызды шындығын айтқан кезде билікке тәуелді болмай өздері кітабын шығарып, сол өздері сол арқылы қаламақы тауып, сол арқылы үй сатып алып, мынау жағдайын дұрыстауды, сол арқылы үлкен әдебиетті де үлкен белеске көтеруді жолын үйренеді деп ойлаймын өз басым. Осы нәрсеге біз көп көңіл бөлуіміз керек. Нені сынап жүрсіз? Кімді сынап жүрсіз? Неге сынап жүрсіз? Сыншы дегенде бізде бір пікір қалыптасқан. Сыншы бәрін сынау керек жаппай. Жоқ, менің ойымша олай емес. Сыншы нағыз мықты сыншылар шын мағынасында үлкен ірі тұлғалардың әдебиеттегі орны қандай деген сұраққа көбінесе жауап іздейді. Жауап іздейді. Мысалы үшін біздегі бір жақ түсінік бар. Бәленбай деген бір нашар біреу шығарма жазса, оны неге мынау сыншы неге оны сынамайды? Неге беттен алып төске алып оның бытшын шығармайды деген сияқты бір жалаң түсінік қалыптасқан. Ол нашар шығармалар қай уақытта да көп. Қазіргі еркіндік заманында, тәуелсіздік заманында олардың тасқынын тоқтату мүмкін емес. Ал нағыз сыншы, шын таланттардың, нағыз таланттардың артықшылығы қандай? Егер бір осал тұстары болса, кемшілігі қандай деген мәселеге қатты назар аудару керек. Осы тұрғыда мен айтатын болсам, осы соңғы жылдары Мұқағали Мақатаевтың осыдан 1-2 жыл бұрын творчествосы туралы бір үлкен кітап жаздым. Бізде Мұқағали Мақатаев туралы өте көп баспасөзде айтылды ғой, бірақ қарап отырсам, осы айтылғанмен нақты іс жоқтың қасы екен. Қарап отырсам, сол Мұқағали туралы тереңнен толғап жазған бірде бір шығарма таба алмадым. Содан бір ой туды, осы Мұқағали туралы неге біз тек айта береміз, осы неге жазбаймыз деген бір ой туды да, ол ой жаңағы Рамен Ралланның Шекспир туралы мақаласын, 4 мақаласын оқып шыққаннан кейін туды. Сөйтіп мен осы Мұқағали туралы кітабын жазып шықтым. Одан кейін Жұмекен Нәжімеденовтің поэзиясы туралы да біз көп айта береміз ғой, Жұмекен мықты ақын, терең ақын деп. Осыны мен де осындай сөзбен ғана шектелмей, сол парасат биігі деген үлкен Жұмекен туралы кітап жаздым. Енді қазіргі ең үлкен мақсатым мынау әдебиет порталында шығып жатыр, басқа да басылымдарда шығып жатыр. Руми туралы жаздым, кеше Булгаков туралы жаздым. Мына әлем әдебиетінің жүз жауһары деген, әлем әдебиетінің
жүзіл жазушы, жүзіл ақын туралы, шығармашылық туралы үлкен еңбектер жазып отырмын. Мынау Қазақ радиосынан әдебиет, әлем әдебиеті деген бағдарлама жүргізіліп отырады. Сонда апта сайын бір үлкен жазушының, ақынның шығармашылығы туралы талдаған сұхбатын хабарым жарық көріп жатыр. Бұны жазым келгендегі негізгі мақсат, мына қарап отырсаңыз, мысалы үшін орыстың баспаларынан 100 великих поэтов, 100 великих прозаиков деп шығып жатыр ғой. Сонда қарап отырсаңыз, бірде-бір қазақ жазушысы жоқ. Бірде-бір қазақты айтқан кезде ислам ренессансын туғызған, бүкіл әлемдік әдебиетке әсер еткен санайлар, аттарлар, фердоусилер туралы, жаңағы румилер туралы бірде-бір мақала жоқ, мысалы үшін. Енді менің осы кітабым жазып біткен кезде, енді Құдай Алла Тағала ғұмыр берсе, сол олды онда қазақтың мықты жазушыларының ішінде де кім әлем әдебиетіне кіруге лайық деген тұрғыдағы біраз лайық деген адамдарды шығармашылық туралы жазған мақалаларымды осы кітапқа кіргізгім келіп отыр. Аха, жалпы қазақ әдебиетіндегі мысалы Шоқтық биік туындыларды шет тілдеріне аударылуы қазіргі таңда қаншалықты деңгейде? Аударылып жатыр ма, көп пе? Аударылып жатыр дейді. Енді мысалы кімнің Төлен Әбдікұлының түрік тіліне аударылды. Одан кейін кімнің Бердібек Соқпақбаевтың шығармалары аударылды деп естідім, прозасы. Мұқағали Мақатаевтың поэзиясы ағылшын тіліне аударылды деп естідім. Осы жақында ғана 30-дан астам ба ақындардың шығармалары, ақындардың жазушыларының шығармалары, ақындардың поэзиясы туралы испан тіліне аударылып шықты осындай бір жобамен. Енді қалай болған күнде де бір бастамалар кәдімгі сен қозғалды деп айтуға болады. Бұл да керегі сонсыз болмайды. Иә, ол керек. Енді оның бәрі керемет болмауы мүмкін, бәрі нәтиже бермеуі мүмкін, бірақ әйтеуір түптен бәрі талпыну керек қой. Талпыну керек. Біз енді отыра беруге болмайды. Бізге де өзіміздің әдебиетіміздің мықты екендігін, мықты ақындарымыздың бар екенін, жазушыларымыздың бар екендігін біз де танытуымыз керек. Бірақ мен айтайын, тағы да айтайын, қайталап айтқым келеді. Ол тек қана аударма мәселесімен шектелмеу керек. Аударма, аударып, жақсы аударма жасап қана, ол полкада тұрғаннан гөрі, мықты-мықты мақалалар жазылып, ол сол шет тілінде, испан тілінде, ағылшын тілінде, жапон тілінде, қытай тілінде жарық көріп жатса, сол мақалалар түрік тілінде, мысалы үшін, ол анағұрлым оның әсері көбірек болады деп ойлаймын. Өйткені біз, мысалы үшін, Маркес туралы ең алғашқы рет біз ол туралы мақалаларды оқыдық. Маркестің шығармашылық туралы. Содан кейін барып, біз 100 жылдық жалғыздықты оқыдық. Содан кейін барып Маркеске деген біздің бір ілтипатымыз пайда болды. Осылай болуға тиіс деп ойлаймын. Біздің өзіміздің былайша айтқан кезде агенттеріміз болу керек. Біздің әдебиетті насихаттайтын әлемге. Оны әлемдегі, мысалы үшін, мықты-мықты сыншыларға қаражатын төлеп қойып, мысалы кеше кім айтып отыр? Смағұл Елубай ағамыз айтып отыр. Мынау Америкада бір театрға бір сыншыны шақыру үшін, көруге шақыру үшін бәленбай $1000 ақша төлейді екен. Ол жаза ма, жазбай ма, мәселе онда емес. Бір мықты сыншыны шақыру үшін соның өзіне олар ақша төлейді екен. Көрдіңіз бе? Сонда оларда қандай дәрежеге қойылған әдебиетті насихаттау. А бізде, мысалы үшін, сол жазған еңбегіне өкінішке қарай әлі күнге дейін де, мысалы үшін, газеттер, баспалар, басылымдар ешқандай бір тиын ақша төлемейді. Мұндай жағдайда әрине өте қиын әдебиетті насихаттау. Өйткені ешкім әдебиетімен айналысқысы келмейді. Әдеби үлкен ірі шығармаларды оқып, талдап, көз майын тауысып, еңбек етіп, оның ерекшелігіне деген мәселені жазғысы келмейді. Өйткені ол жанкештіл еңбек. А бірақ оның іші, оның сыртында оның қаламақысы да жоқ. Сондықтан осы мәселеге де рухани жаңғырудың аясында көп назар аударып, көңіл бөлінсе, нұр үстіне нұр болар еді деп ойлаймын. Жақсы. Студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге алғыс айтамыз. Біраз дүние айтылған секілді. Алдағы жұмысыңызға табыс тілеймін. Сонымен бүгінгі бетпе-бет бағдарламасы тәмәм. Сау болыңыздар.